Сіздердің телефондарыңыздағы фото, видео, аудио записьтердің барлығын тегін сақтайтын жад бар, яғни ешқандай программаның көмегінсіз тегін сақтауға болады. Ол сіздің телефондарыңызда бар. Ол үшін Телеграмға кіреміз. Телеграмға кіргеннен кейін мына қаламшаның үстін басып, өзімізге канал ашамыз. Создать канал, имя деген жерге қалаған нәрсеңізді жазыңыз. Фото делік, фото и видео жазғаннан кейін птичканы басамыз. Каналды өзімізге частный канал етеміз, яғни сіздің каналыңызды сіз біреуге сілтеме жібермесеңіз, ол адамдар сіздің каналыңызға кіріп көре алмайды. Яғни сіз жіберген фото, видеоларды ешкім көрмейтін болады, тек өзіңіз ғана көретін боласыз. Птичканың үстін басамыз және стрелканы басып, өзімізге канал ашатын боламыз. Осы жерден өзіңізге керекті болған фото, видео, аудио, барлық нәрсені Телеграмға салсаңыздар болады, достар. Осы канал сіздің атыңызда ғана болады. Сіз телефоныңыздағы барлық нәрсені удалить етіп тастаған тағдырдың өзінде, полный формат еткеннің өзінде де, сіздің телефоныңызда телефон нөміріңізді Телеграмға енгізіп кіргізсеңіз, осы канал сіздің телефоныңызда шығып тұрады. Бұл телефонға шыққаннан кейін сіз оны өшіп кеткен болса да, қайтадан өзіңізге загрузить етіп ала аласыз. Достар, пайдаланыңыздар, үлесіңіздер достарыңызға, каналға подписка басыңыздар. Түсінбеген жерлеріңіз болса, комментарийға жазыңыздар, видеоға лайк басыңыздар, достар.